Армысыздар ағайын, көптеген ғалымдар 21-ші ғасырда діннің рөлі азаяды, адамдардың ой-санасы өсіп, ондай наным-сенімнен бас тартып технологиялық дамыған өмірге бет қояды деген еді. Бірақ бұл айтылғандардың екеуі де орындалған жоқ. Біріншіден, діннің рөлі күшеймесе азая қойған жоқ. Екіншіден, адамзат баласының тұрмысы байда бақуатты болудан көру кедейлері көп, байлар мен жарлы жақбайлардың айырмашылығы өте күшті тірлікке айналып кетті. Бұған қоса әлемдегі ең дамыған ел, яғни Америка құрама штаттары жер бетінде Құдайға сенетін тұрғындары ең көп ел болып қала беруде. Демек, секуляризацияның апологеттері бұл жерде де жеңіліс тауып отыр. Бірақ діннен алыстау дегеніміз дамудың кепілі ме? Дін феномен ретінде қазір қандай қызметтер атқарып отыр? Өткен аптада Астанада әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 6-шы съезі өтті. Бұл жиында осы сынды көптеген мәселелер талқыланған еді. Веру информационного общества мы должны использовать все преимущества новых технологий, чтобы вместе продвигать идеи мира согласия на глобальном уровне. Для этого предполагается создать на базе нашего съезда информационный портал. Задача портала в том, чтобы помогать изучению и применению методов укрепления устойчивости к любым проявлениям религиозного радикализма, насилия в целом. Он может стать площадкой для работы с аудиторией верующих людей. Нұрсұлтан Назарбаев дінбасылардың қызметі мен олардың белсенділігін пайдалану керек деп мәлімдеді. Бұл жолда бізді алаңдатқан басқа-басқа емес әлемдегі бейбітшілік пен тұрақтылық. Необходимо выходить на новый уровень взаимодействия. Речь идет о применении огромных возможностей духовных лидеров, религиозных организаций для налаживания конструктивного диалога между конфликтующими сторонами. Предлагаю всем духовным лидерам обратиться к мировому сообществу, к людям, государствам с призывом о мире и безопасности. Діни сауаты жоқ адамды жалпы сауатты дей аламыз ба? Осы мәселе қазіргі күні өте өзекті болып отыр. Барлық діни алауыздық пен қақтығыстар осы сауатсыздықпен байланысты емес пе? До сих пор одной из глобальных проблем современности остается отсутствие доступного образования для всех. В мире 750 миллионов человек сегодня не умеет ни писать, ни читать. Нельзя преодолеть бедность, нищету без массового приобщения к знаниям и наукам. Именно образование является основой устойчивого иммунитета к идеям радикализма в любых его проявлениях. Здесь чрезвычайно важное значение имеет религиозное образование. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезі осымен 6-шы рет өтті. Осы жиындардың барлығын Қазақстан тікелей өзі ұйымдастырып келеді. Осымен бүгінгі шолуымыз тәмам. Ел аман болсын.